3-ші қыркүйекте Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтында жоғары оқу орны әкімшілігі, факультет декандары студенттер мен оқытушыларды жаңа оқу жылының басталуымен құттықтаған салтанатты жиналыс өткізілді. Жоғары оқу орны ректоры, география ғылымдарының докторы Сейтбек Бекенұлы жиналғандарға сәттілік пен шығармашылық табыстар тіледі. Институтымыздың профессор оқушылар құрамы, құрметті студенттер, осыдан бір жарым ғасыр бұрын қазақ даласында ұлы Ыбырай атамыз соққан алғашқы қоңыраудың тылсым үні мен бүгін біздің институтымызда білім күнінде соғылғалы отырған алғашқы қоңыраудың арасы ұрпақтар жалғастығын паш етері анық. Тәуелсіз еліміздің болашақтары мына сіздерсіздер, студенттер. Ал елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында айтылғандай, білім беру саласы қызметкерлерінің алдында өскелең ұрпақты жаңа жағдайда өмір сүруге бейімдеу мәселесі ерекше сипат алуы тиіс. Қазіргі білім беру жүйесі білікті адамға бағытталған, ал біліктілік біліммен басталады. Сондықтан да үкімет білімді де білікті, талантты да талапты жастарға үміт артып қолдау көрсетіп отыр. Оларды дайындайтын тек педагогикалық институт ғана емес, сонымен қоса оның түлектері мына сіздердің алдыңызда өте жауапты істер күтіп отыр. Ол сабақты жақсы оқып, өз мамандарыңызды сүйе білу, тек диплом алу үшін ғана оқымай, тәуелсіз еліміздің жоғары деңгейдегі ұстаздары болуға ұмтылу. Болашақ ұстаздардың ұстазы сіздер. Жылдар бойы жинақтаған тәжірибелеріңіз бен заманауи тәсілмен берген білімдеріңіз түбінде зая кетпесіне сенімдімін. Құрметті қауым, сіздерді бүгінгі білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Барлық қазақстандықтардың ежелгі арманы, мәңгілік ел идеясының жүзеге асуы үшін еңбек етейік, білім алайық. Мерекелеріңізбен. Мерекелік бағдарлама тәрбие жұмыстар басқармасының қызметкерлері және белсенді студенттер әзірлеген музыкалық нөмірлермен ұласты. Сонымен жаңа оқу жылы басталды. Жаңа оқу жылы жемісті еңбекке, әрдайым жетістікке ұмтылу және жақсы жаңалық пен қуаныш толы болсын. Шіркін арулары шырайымдай, дайындап қалым алды тұрайымдай. Атырау арулары бағалы ғой, қаралтын қазыналы мұнайындай. Қазылорда қыздары күріштейін, ол жаққа күйу болсаң дұрыстейін. Ақтауда сақталған салт-дәстүрім, білмесең батысыма кіріспейін. Қазақ жігіт.